Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Мұхамеджан Тынышпаев атындағы Шымкент көлік колледжінің арнайы пән оқытушысы Бердәулетова Ляззат. Пәні тию түсіру жұмыстарын механикаландыру. Сабағымыздың тақырыбы шынжыр табанды және дөңгелекті бір шөмішті тиюштер, олардың ұстанымды құрылымы және қолданылуы. Сабағымыздың мақсаты кранның пайдаланушының өнімділігін түсіндіру және үйрету, өмірге байланыстыра ой толғанысын ойлауын дамыту, студенттердің білімін өз бетінше дамыту, дағдысын үйрету және сөйлеу, өз пікірін айта алудың дамыту. Үй тапсырмасына шолу. Бұл жерде сұрақ-жауап арқылы балдардан сұрап аламыз. Кранның пайдаланушылық өнімділігін қалай анықтайды? Мұнаралы крандардың қызметін ата. Үйме реттер жанында орналасқан кран жолдарының байлауларын дегеніміз не? Мұнаралы крандар нені анықтау үшін жасалады? Вагон қорғауды қажет ететін бізде жүктерді жабық вагондармен тасымалдайды. Бұлар бағалы химиялық жүктер, инертті құрылыс материалдар, астық және тағы басқа деп саналады. Жабық вагонның есігін ашқан соң үйілген вагон төгетін шұңқырға өз салмағымен құлайды. Бұл кезде вагонда есік ойығының әрбір жағында табиғи еңіс бұрышы пи бойынша үйілген жүк қалады. Түйілген жүктерді жабық вагондармен біз мынандай технологиялармен қолдана аламыз. Мына біз суреттегідей көріп тұрғандай, мына жерде бірінші сурет бұл шынжыр табанды экскаваторның жұмыс істеу сызбасын көріп тұрмыз. Яғни мінекей, мына жерде мына біздің вагонымыз, жабық вагон, шынжыр табаны. Мына біріншісі шынжыр табаны, екіншісі ротор, үшіншісі ожау, ожауы, төртіншісі негізгі конвейер, бесіншісі қосалқы конвейер, алтыншысы тиетін немесе төгетін конвейер. Көрдік, және жетіншісі вагондар міне. Және сегізінші уақытша темір жол тармақтары. Мынау екінші суреттегі көргендей, бізде механикаландырылған күрекпен жұмыс істеу сызбасы. Бұл жабық вагон. Екіншісі міне күрек қырғышы. Мынау үшіншісі арқан. Төртінші блок. Бесіншісі электр двигателі. И алтыншысы түсіретін шұңқыр. Бізде бұл жерде пайдаланатын газдарды бульдозер, грейфермен, ілгіштермен жабдықталған электр тиегіштерді немесе шағын габаритті автотиегіштерді қолданылады. Мұнда электр тиегіш немесе автотиегіш қойма лампастарынан өтпелі көпір арқылы вагонға кіріп, жүкті алады. Оны қабылдаушы шанаққа кіргізеді. Осыдан кейін жүк конвейер бойымен автомобильдің шанағына немесе қоймаға беріледі. Техникалық өнімділігі жүктің тегіне қарай максималдық тең 25
ал 30 тонна сағатына. Екіншісі технология механикаландырылған күрекпен қырғышпен тию. Бұл күректің құрылысы айтарлықтай қарапайым. Мұндай күрекпен жұмыс істеу сызбасы. Ол екінші суретте көрсетілген. Және бізде механикаландырылған күрек нақосық қалдықты түсіру үшін пайдаланатын жүкті түсіру технологиясы мынандай. Вагон ішіндегі жұмысшы күректі жүктің жоғарғы жағына қарай тартып оған батырады. Төменде тұрған жұмысшы электр двигательді іске қосады. Вагон ішіндегі жұмысшы қырғышпен бірге қозғалып, үйілген жүктің қабылдаушы құрылғыға түсуін қадағалайды. Сонымен механикаландырылған күрек дегеніміз бұл оқтын-оқтын жұмыс істейтін қондырғы. Ондағы жұмысшылардың саны N жұмыс тең 2-ге. Бұл үшінші сурет көріп тұрмыз. МБС сызбасы. Біріншісі ожаулы элеватор. Екінші шенектік вертикаль бозғыш. Үшіншісі қоректендіргіш. Төртіншісі шынжыр табанды двигатель. Және бесіншісі әкететін конвейер. Ал енді балдар, біз сабақты бекітеміз. Сабақты бекіту бізде сұрақ арқылы бекітеміз. Айыр тиеуіштер қызметін айтамыз, шөмішті тиеуіштер қызметін айтамыз. Қолдану құрылғылар дегеніміз не? Жүкті түсіру технологиясын атаңыз. Күрек және арқан қай кезде қолданылады? Жауын-шашыннан қорғайтын вагонды айтамыз. Темір жолда қандай қауіпсіздік ережелер сақтаймыз? Бұл жерде кім дұрыс жауап береді? Білім қоржынына жақсы баға салынады. Және де кері байланыс. Кері байланыс смайлинг арқылы қойылады. Көңілсіз, қызықсыз болды, сұрақтарым бар, сабақта берілген тапсырмаларды орындадым, көңілді, тақырыпты түсіндім, жаңа мағлұматтар білдім деген смайлингті жібересіздер. Және бағалауды біз 5 саусақ әдісімен бағалаймыз. Үйге тапсырма балдар. Үйге тапсырма жібереміз. Және қорытынды, сабақты қорытындаймыз. Бұл жерде свой талдауы, жерде сабақты мықты жақтарын, жаңағыдай әлсіз жақтарын, мүмкіндіктерін, қауіпті жақтарын айтып өтеміз. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Жақсы, сау болыңыз. Назарларыңызға рахмет.